Өнді өзгеде ақпараттармен жалғастырайық. Израиль әскері Ливанның батысындағы Баржа қаласына әуе соққысын жасап, 20 адам қаза тапты. Тағы 14 адам жарақат алған. Бұл туралы жергілікті денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Қазір құтқару бригадасы үйінділерді аршып, жоғалғандарды іздестіру жұмыстарына кірісті. Сахал қозғалысының шабуылынан жыл ішінде 3000-нан астам ливандық қаза тапқан. Оның 2000-і кейінгі бір айда өлім құшты. Артынша Израиль әскері Хезболла ұйымына тиесілі ғимараттарды атқылай бастады. Сондай-ақ Ливанның оңтүстігіндегі құрлықта әскери операциясын жүргізетінін хабарлады.